Үкаш ата кесенесі Түркістан қаласынан солтүстікке қарай 35 шақырым жерде орналасқан. Бұл бір адамға арналған ең ұзын жерле орны. Қабір плитасының ұзындығы 22 метрді құрайды. Халық арасында Үкаш ата туралы аңыздар көп. Солардың кейбірінде ол Мұхаммед пайғамбардың сақшысы болған делінген. Ол қылышқа да, оққа да берілмеген батыр ретінде әйгілі. Ержүрек батыр таң намаз кезінде қайтыс болған. Душпандар ұрланып кіріп, оның басын шауып алған. Ал батырдың басы домалап барып, құдыққа түскен. Киелі құдық кесене маңайында орналасқан. Үкаш ата құдығы мен Меккедегі зәмзәм суларының жер асты арқылы байланысқан жолы бар деп санайды.